Ал енді онан да жоғары хабар ол 21 мен. Бір 21 менен хабар нені? Ол хабар ол 21 мен келеді, сол қазіргі отқан аққу сұңқар деген бата Құраннан дерек алу. Сол 21 мен байланысты ғой, 13 мен емес. Біз 13 мен біз өзіміз сөйле аламыз, меңгер аламыз, бір-бірімізге 13 арқылы біз қазіргі осы менің айтып атқан сөзім ақпараттарың бәрі 13 мен сөйленгеннен кейін жұртқа қабылданып отыр. Өз білмейді, осы хипс бизон деген осы мінекей. Жұрттың бәрі өзін өзі тартылып отыр, бірақ оны мен ойдан шығарып атқан жоқпын. Мен ана 21 мен бергеннен соны бөліп отырым. Мынау 8-дігі, мынау 13-дігі деп. Екі бөліп отырым. Өйткені мен 21 мен сөйле алмаймын. Ол адам баласына ол бермеген. 21 мен тек қана аруақтар ғана сөйле алады мінекей. Сондықтан аққу сұңқар хабарды біз 21 мен аламыз да, соны біз түрлендіреміз. Мінекей, сұңқарлар 8 мен сөйлейді. 8-ге 13-ке бөлеміз мінекей. Ең жоғарғы дәрежесі 13 пен сөйлеу. Яғни ол мына қазіргі жағдайда біздің аққуларымыз осы Құранға жалғанған аққулар сұңқарларымыз әлі 13-ке жеткен жоқ. Бұлар 8-ден шыға алмай отыр да. 8-ден шыға алмай отыр, Құранның 1-ші, 2-ші, 3-ші, 4-ші, 4-шінде тұр. 4-ші үнге дейін 8-ге байланып тұрады. 5-шіден бастап ол көтеріле бастайды. 5-ші 7 үнменен сөйлейтін біз аққу сұңқар шығаратын болсақ, жетін менің қабарлатын бізде осында көріп білдір шығаратын болсақ, біз енді болды әлемге бүкіл шындықты ашып береламыз. Мінекей, қазіргі дүниеге байланысты бүкіл әлем таңғалатын. Кез келген ауырай болсын, кез келген болсын, біздің сол ғана жетін менің алған ақпараттарың бәрі дәл болады. Ал енді қазір ата жолын жазылған бүкіл жаманау деректері, жазбалары бәрі жетін мен жазылған. Жеті үнмен жазылған. Жеті үнмен жазылғаннан кейін ол да ол оңай болған жоқ. Айтып отырмын сынақтарменен. Бірақ әлде де бірақ мен қазір жеті осы үңгірде тұрым жеті үндініп. Енді мен қазір соны әрі қарай осы 13-ті меңгеру үшін мен әлі 8, 9, 13, 3 үңгірден өтуім керек. Үңгір деген не ол? Үңгір деген қараңғылық. Яғни ол қараңғылық әрбір нәрсенің екінші жағы бар. Мына ақпараттық жүйе Аллаға баратын саты 10 дәрежеден тұрады. Соның 10-ның өзінің белгі бір жылдық қарсылықтары болады. Яғни қараңғылы. Сол біз қараңғылықтың жеңбей, яғни қара ақпараттар, қара күштер. Сол қара күштерді жеңбей, сен анадан өте алмайсың. Әрбір біздің басқан қадамымыз, әрбір өзінің дәрежесі болады, соған қарама қарсы өзінің қарсылық күштері болады. Мінекей, 8 нәпсінің сезім жеңсең, сен енді әрі қарай 9-ға көтерілесің, яғни кісілікке жетесің. Енді әрқайсының дәрежесі болды. Осылардың бәрін мен ата жол жазбаларында жаздым. Бірақ ол әзірге ол түсініксіз қабылданбайды. Шала шарпы жұрт оқып жатыр, түсінген сияқты болып жатыр. Бірақ ол толық түсінуге жету үшін бұл жерде кімдер келу керек? Бұл жерде мынау жаңағы Ринат Зайып сияқты осы бастан мінекей жасында ғылым бар деп ескермедім дейді. Абай атамды 3-4 жылға әдетін өмір бойы жендетін дейді. Қазір сол ақынмын мен кереметтім деген жастар Алла тағала берген таланты ғой. Солардың бәрі қазір жалаңбас жүреді, қалай болса болады, мақтан тұрған осылардың бәрі ертең осы көлеңкелері ертең біздің жасымызға келгенде қайтадан шабуылдасады. Міне қараңғылық деген сол мінекей. Мен әрбір өзінің кезеңінің өзінің сол көлеңкелері болады. Солар қайтадан ол бейнеленіп келіп саған шабуыл жасайды мінекей. Сол сонан өте аламын, өте алмаймын ба мінекей? Осы қиын мінекей. Сондықтан қазіргі мына жастар, мынау мен масхаппенен жәннаттық боламын, мен аламын ба, ана Құрбанәліге, ана тарихатқа қол болып мен керемет. Осылардың бәрі жалған мінекей. Бұлардың бәрінде жалған болатын дейтін себебіміз қазір ол мына төменгі дәрежеде мына халықтың басқаларымен салыстырған әрине ол ұятты үйретіп жатыр, шариғатты үйретіп жатыр, жақсы жүруді мына үйретіп жатыр. Бірақ мына біздің айтып отқан қазір мына уат суақ мына ғылымды меңгеру, әлемнің алдына шығару мына нәрселер мінекей. Қана мен бір ғана сипатын айтып отырмын деген. Қазір тоқтар абыз деген айтып жүр, біз көк тәбірін тыңдамын, уатты ғана айтып жүр да. Қалған сонда төртеуін кім айтады? А бұлардың бәрі енді сол тоқтар абыз оқымай ма қазір? Осы бес қуатты жаңағы шипагерлік баянда баяндап кеткен бес қуатты. Міне. Бес қуаттың осын қалай ол қалай алмасатына дейін тұр ғой. Мына бес қуат дейді ақындар сияқты бір орында алмасады.
ақындар сияқты айтысып отырады дейді. Ең соның орындан ол қалай алмасады енді? Соңынан мына екі шеке да алмасады, соң жауырында алмасады. Мына ұлттардың осылардың бәріне біздің иммунитеттеріміз ғой енді адамдық. Аруақтың. Енді осылардың бәріне біз енді әлемге қол қадірге, мысалы аққусыңқар деген қалай деген кезде, мына отырған міне өріс. Мына белгі, мына 13 мен қалай келеді мысалы? Мына отырған міне 21-ліктің, мысалы мен шекемейден қатын болса, мына отырған біз міне ұшып былай тұрады мінекей. Қараш, мен шекемнің белгілі білетін болса, мынаған мінекей сәуле түседі, мынау менің өрісім ғой. Мына отырған мінекей менен шығып тұрған өзі не тұрады мінекей. Оны қабылдаушы антен сияқты. Мына төбеде де, мысалы Айшананың бөлін төбесіне мынау былайынан тұрады мінекей. Көрдің бе? Бұл тұрған хатте ғой. Бұлардың бәрін мына машаны жазып ағамыз есебін шығарған ғой. Абайдың үш бұрыш деген осы ғой. Осының бәрі міне осындай үш бұрыштың бізде енді нешеуі болады жерде тәнімізде. Бұлардың бәрінің есебі бар ғой. Енді оның қайсы қандай жағдайда да оның кезбот осылардың бәрін біз енді осыны зерттеп біз осы білімді біз әлемге ұсынсақ сол кезде бар байтұмама тартиондық энергия оны басқаруға болатын біздің ғана тұрған хипс бизон деген ол әлі бер жағында екен оның ар жағында тұрған ол метафизика оның тұрған ар жағында олар айтты ғой бұның бәрі де ништодан ештемеден емес пайда болады дейді да ештемеден дейді а енді ол қазақта осының ғайыптың да есебі тұр ғой мінекей ғайыптан қалай пайда болады міне енді қарап отырсаң енді күнә неден пайда болады ауыр неден болады дегенде қазақта ол арсыздықтан пайда болады айтып кеткен ұйқы арсыз дейді мінекей яғни біздің істеуіміз керек адам тек қана ұйқының ауруын адамға ғана берген да адам баласына жан жануарларда басқалар ұйқының ауруы жоқ жан жануарларға ұйқының ауруы болмайды адамда ғана болады мінекей бірінші ұйықтамаса бірақ азиды ғой міне адам ұйықтамаса сол ұйқының ауруы ғой сондықтан дұрыс ұйықтау білу үшін не істеу керек бәрі келіп тұрады міне жанды өсіру үшін дұрыс ұйықтай білу керек дұрыс ұйықтау білу үшін бізге жанға киім беру керек жанға киім беру үшін не істеу керек осыған керекті ұят иман біздің әдет ғұрпымыз осының бәрі соңғы мысалы киім арқылы қаншама ауруды емдеуге болады да өзін өзі демалу білу керек иә адам денені тыныстанып денедегі тыныс нүктелерін ашу керек қой ол тосын барып негізгі солардың бәрі бар негізі сонда мына нүктелер аша міне мынадан басталады неге осы нүктелер ашылады сонда осы нүктелер арқылы біз мына қуатты аламыз мінекей хатте алла тағаланың қуаттарын осылай аламыз біз ол алла тағаланың қуаттары мейіл масқапшылар айта берсін анау десін мынау десін бұлардың бәрін өтірік екенін ертең мына христиандар дәлелдеп қойды бүкіл мына орыс халқының өзі осының білімі тұр бұл жерде бір ақ нәрсе сол екі ортада көпір жоқ ол көпір не енді осыны ата жолының жазбаларын орысшаға аударатын мамандар керек бірақ ол мамандар қазбен кәрімат мен тілмәшпен осыны меңгердім деген ол аударым мына баянбай деген бір академик кісі келді кезінде иманғали таспанғанбетовке мен осындай нелерін жаздым анау көп осында тұрған ел басқарушылардың бәріне сондай ғылыми еңбектерімен сондай қылдым дейді өзі сол мен мына санменен жұмыс істеймін деп іздеп келді сол кезде маған аталар айтты енді кітапты сол кезде төртінші кітап жазып отырмын кітапты бер аударуға деп сосын мен сұрадым бәке дедім онда былай келісейік сіз мына мен төртінші кітапты өзіңіз оқыған екенсіз иә дейді сен 42-ші санға қарай сен келе жатсың дейді да ана санын айтып отыр да мен жазып жатқанын сен 42-ші санға орыстың сөзі деген керемет қандай сөзді болсын орыстың тілі арқылы бейнелеуден оңай дейді да олай болса дедім сіз ондай болса осы иә сіз мынау авторлық мына менімен бірге сіз аудармашы авторлық не алыңыз дедім сауаптығын иә болмаса сіз өзің аударғаныңызға өзіңіздің еңбегіңізді айтыңыз дедім аударасыз ба аударамын деді екеуміз уәделестік сонымен арты кете бастады сөйтсем оның жаңағы шәкірті екен осында тұрған анау руслан деген бүкіл ел биліктің компьютер несін басқаратын ол да келді мына ол да кітабын көрсетті мен осындай кітап жазып жатырмын деп неменен кейіннен оны да мен терістедім ақырында маған енді бұны қаша бастады жаңағы баянғалидің кісі аударудан қашты да себебі неге оның аудару үшін оның тұрған орыс тілін білгені ол аз болады оны аудару үшін қазір ата жолсында қазақ тілін ол үшін сонымен өмір сүру керек ішіне ену керек мінекей
Міне қазір қондай халық сол ғана қазір маңдай көзін ашуымыз керек оның. Соның бәрінен өту керек. Сонда ғана оған енді не істейді? Сол сөздерді, орыстың сөзін, басқа сөзін Алла Тағала өзі аруақтар жетелдеп, соны аудартады мінекей. А бірақ оған да уақыт керек. Ал ондай жағдайды аударған кезде орыс халқы бірден дүрете қалар еді да. Мінекей біздің бүкіл ғалымдар келіп сол орыс арқылы қазақ халқын зерттей бастар еді да. Мінекей. Соған жеткісін енді. Алла Тағала соған жеткісін. Мен мұны айтып отқан себебім қазір мен айта берсем шығарып өсім ондай ақпараттар көпті. Бірақ осы ақпараттар енді сол құры қазір мен шығарып оны жатқа шығарып аударып басқа халықтарға жем болғанша біздің өзіміздің осы қазір мына жастарымыз ізденіп жатқан аз да болса әйтеуір мына тегінде ғылымды оянып жатқандар бар мінекей. Міне осыларға не қылса әйтеуір біздің мына ақын жазушыларымыз бар, әйтеуір оларында қандарында ғылымның дәні барлар. Солар енді мына ұят деген нәрсені, ар деген нәрсені, ұждан деген нәрсені меңгеру керек екен деген менен осы біздің ата дәстүрімізге келіп осыны ішке қарай ішіне үңілсе Абай Шәкәрімді қалай оқуды керек екенін солар әрқайсысы осы шығармашылыққа арттырса жазса мінекей халқы. Сонда не бұл жерде мына айтып тұрған мына жаңағы қиын өрт деген торсион энергия деген ол Құранда былай ескерткен арабтарға. Ей Мұхаммед деген сендер дейді қазір біреуің екіге татисыңдар деген, болашақта сендер оңға татисыңдар деген. Яғни біз әрқайсымыз осы қиынды өрісті өзімізден шығарып жаңағы векторлық шама деген сонымен скаляр деп атаған оны соны қиынды өзімізден біз өзімізден басқа 9 адамға таратыламыз, 10 боламыз. Яғни біз оңға бір өзіміз оңға 10 түрлі оңға татай алатынбыз. Соны Шәкәрім затам былай деп жазып кеткен 9 қатын толғатып бір ұл тапқан деген. 9 қатын толғатып бір ұл тапқан бәрі жалып сол бір балаға киім пішкен деген. Міне қараш сол бір ғана кішкентай өлең ішінде хикмет қой тұрған. 9 қатын деген не? 9 жанды айтқанда міне 9 жан. Жан деген 9 түрлі болады. А соны қалай тұрған? Сол 9 жанның бір ұрықты меңгеріп ұрықтыдан не шығарған деген да міне соған киім пішкен деген. Міне бұның бәрі тұрған қазір қазақта тұрған ғұламалықтардың барлық негізі тұр ғой. Сондықтан осыны біз енді қайта қайта елден жұрттың миын қатырып айта береміз. Себебі бұл енді қазір шамалығы да осы ата жолын жазбалары меңгере бастайды. Жанның өмірге үш рет қалай келетінін, рекарнация деген осын сызықтық белгісін, сандық белгін, оның түрісін, мысалы біз алталашпыз дейін, алтарсыз ғой. Негізі арс деген жетеу. Арс жетеу. Оны келесі тақырып қылайық. Оны келесі тақырып қылайық. Сондықтан мына тоқтар сияқты мен аузымды адаспасын. Ол алталашпен біз алтыспен қалмаймыз. Біз жетінші арс ол Мұхаммед. Мұхаммедсіз жетінші соны жетіні Алла Тағала Мұхаммедке берген. Фатиха жетеу, азан жетеу сосы осы сүрелерді Алла Тағала Мұхаммедке меншіктеп берген мирасын деп. Сол арқылы Мұхаммед пайғамбарымыз бізге өзінің шапағатын, өзінің бұрынғы осы Құранды меңгерген ғалым, ғалымдардың ғалымы Мұхаммед пайғамбарымыз. Міне ғалымдардың ғалымы Мұхаммед пайғамбарым. Мұхаммед пайғамбар қолмен жазбаса да, ешқандай басқа арабтан басқа тіл білмесе де, Мұхаммед пайғамбарым бүкіл әлемдік кітаптардың егесін мирасын алған. Алладан басқа тәңір жоқ. Мұхаммед оның елшісі дейін, яғни барлық қуат ғылым арқылы ғана келеді мінекей. Ғылымсыз біз ешқандай қуатты меңгеріп, оны мәнді қып мына өзіміздің адамдыққа жарата алмаймыз. Яғни ғылым деген неден пайда болады? Осының да өзінің қазір енді түрі бар, түсі бар, оның да өзінің сандық несі бар, оның да өзінің жүйесі бар. Бұлардың бәрі мен ешқандай да неден ойдан шығарып жатқан жоқпын. Маған аянмен көрсетеді. Мен мына интернет ақтарам, YouTube-ты қараймын. Мынау христиандарды аналардан анан тауып аламын да, өзім шалқамнан түсемін да. Олар жазып қойғанда, бірақ олар жазғанда бала дәл бізде ол немен байланысты, оны қалай пайдаланан, оны қалай меңгеретінін білмейді. Олар соның жаратылыста бар екенін дәлелдеген. Мінекей.